Алдағы жұма күні жер бетіне алып магнитті боран жетеді. Бұл жөнде НАСА-ның мамандары мәлімдеп отыр. Айтуларынша, күн бетінде қос қатты жарылыс орын алды. Енді оның толқыны кеңістікке қарай бастайды, тарай бастайды. Бұл құбылыстың қаттылығы сонша қарапайым радио құрылғылар істен шығуы ықтимал. Ал магнитті боранның өзі жерге тура тимейді, жай жанына өтеді. Айта кетейік, дәл осындай құбылыс 2011 жылдың 9 тамызында болған.